Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар. Бүгін Оңтүстік Кореяның Инчхон әуежайында жатқан бір топ отандастарымыздың видеосы әлеуметтік желіде кеңінен таралып жатқандығын білеміз. Хабарымыз бар. Осы бойынша алдымен екі мемлекет арасындағы келісім шарттар туралы сіздерге ақпарат бергіміз келеді. Қазақстан Республикасы мен Корея Республикасы арасындағы мемлекеттік екі ел арасындағы заңнамаларға сәйкес Қазақстан Республикасы 2014 жылғы 9 қазанындағы нөмір 1083 қаулысы 9 бабында айтылған. Яғни, Корея Республикасына келіп жатқан Қазақстан азаматтары, немесе Кореядан Қазақстанға келіп жатқан Корея азаматтарын кедендік бақылау инспекторлары толық сұрақ жауапқа алуға құқылы. Егер кедендік бақылау қызметкерлерін сіздердің берген жауаптарыңызға қанағаттанбаған жағдайда, олар сізді өз елдеріне кіргізбеуге құқылы екендіктерін ескертеміз. Ал кедендік бақылауда жатқан отандастарымыз бізді Корея Республикасы қамап тастады деген ақпарат мүлдем шындыққа жараспайтындығын айтқымыз келеді. Жалпы кедендік бақылауда жертөледе жатқан 43 отандасымыз не үшін Оңтүстік Корея еліне кіре алған жоқ. Олар өзге елдің шекарасын заңсыз бұзып өтуге және жалған ақпарат таратып, өзге елде заңсыз мигрант болуға әрекет жасады деп күдіктенген Инчхон әуежайының кедендік бақылау қызметкерлері оларды өз елдеріне кіргізуден бас тартты. Қазіргі таңда осы 43 отандасымызды кері Қазақстанға қайтару бойынша құжаттар дайындалып жатыр. Құрметті Оңтүстік Корея еліне қызығып жатқан Қазақстан Республикасының азаматтары, сіздер қазіргі таңда тек қана кета платформасынан рұқсат алып, Корея Республикасына аттанып жатырсыздар. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызда қаржылай қысым бар екенін біз білеміз. Алайда жеке бастарыңызды сақтандырып Оңтүстік Корея еліне барсаңыздар екен, кедендік бақылаудан өте алмай, жертөлеге түсіп, елшілік бізге көмек бермейді, мемлекет бізге көмек бермейді деулеріңіз мүлдем дұрыс емес. Сіздер Қазақстаннан Корея еліне шығар алдында елшілікті мүлдем ескертіп жатқан жоқсыздар. Біз сіздер туралы ақпаратты кедендік бақылауға түскенде ғана біліп жатырмыз. Сондықтан өзге елге қызығудан алдымен өз құжаттарыңызды реттесеңіздер екен. Ал Инчхон әуежайында бізді қамауға алды деген 43 отандасымыз, олар қамауға алынған жоқ. Олар ұшу бөлімінде. Бұл туралы елшілікте де ресми ақпарат тіркелді. Сондықтан таралып жатқан ақпараттар мүлдем шындыққа жараспайтындығын тағы бір рет ескерткіміз келеді. Оңтүстік Корея біздің Қазақстан азаматтарын қамауға алған жоқ.